Абай облысындағы алғашқы облыстық тілмар шешендік өнер байқауы Аягөз ауданындағы нөмір 10 қазақ мектеп гимназиясында өтті. Аягөзде тұратын зиялы қауым өкілдері, ағартушы ұстаздар, тіл жанашырлары мен қоғам қайраткерлері және жан-жақтан келген бегеш шешеннің ұрпақтары қатысты. Мектеп ұжымы қонақтарды айрықша салтанатпен, ерекше ықыласпен қарсы алды. Аягөз тілмар үйірмесінің ресми ашылуы да болды. Тілмар сөздің түйіні, сөзімнің жоқ қиығы, әр қазақтың баласы, сөйлес сөз тиімді, айтар ойы нақ болсын, шеше мейлер жақ болсын, сөздің шығын меңгерген ұрпақтарға бақ қонсын. Бегеш бидің шешендігіне арналған көрініс қойылып, ұрпақтары өнер көрсетті. Тілмар клубының президенті үйірмеге бағалы кітаптарды тарту етті. 2 күндік іс-шараға бастан аяқ қатысқан аудандық білім бөлімінің басшысы Нұрғали Тілекқалиұлы құттықтау сөзін сөйледі. Мені бүгінгі осылай үлкен біздің ауданымызда өткізіліп отырған алғашқы ашылып отырған Тілмар шешендік клубының ұйымдастырып отырған біздің оқушыларымыз ұйымдастырып отыр. Біз соны жетекшігені болып отырмыз. Әрбір мектепте осындай клубтар ашылып жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Енді осындай үлкен облыстық деңгейде өткізуге атсалысып отырған біздің жаңағы облыстық білім басқармасына, әсіресе мынау Алматы қаласынан келіп отырған біздің жаңағы осы Тілмар шешендік өнер байқауын жалпы қазақтың сөз төркінін ары қарай дәріптеуге үлес қосып, негізгі бас қосшы болып жүрген Жәкең, сізге рахмет. Өзіңізбен бірге міне Тілмар Қизатұлы келіп отыр. Қандай жақсы дүниелер. Бұл енді ұмытылмайтындай, өшпейтін дүние. Сайыскерлер жұпты және тақырыпты жеребемен таңдады. Тұлғатаным бөлімінде бегеш шешеннің рухани мұрасы жайында қойылған сауалдарға жауап берді. Мінекей құрметті көрермендер, біз дәл қазір сайыс болып жатқан орынға да келіп жеттік. Қазір сайыстың бел ортасында келдік, яғни 3 жұп өздерінің өнерлерін көрсетіп болып түскі асқа кетті. Ал қалған 3 жұптың өнерін көріп, марапаттауға бірге көз жеткізетін боламыз. Айтпақшы Әли, Тілмардың Аягөздегі үйірмесіне шәкірттер қатысып жатыр ма? Әрине, бұл сайысқа Аягөздік Тілмардан 2 оқушы қатысып жатыр. Ал олардың да нәтижесін біраздан кейін бірге көретін боламыз. Шешендік ауызша үлгідегі әдеби шығармашылық деген Конидың қанатты сөзі бар. Сөз сайысына қазылық еткен республикалық Абай мектебінен арнайы келген мұғалімдер әр қатысушының барлық сөзі мен ойына, көркемдік деңгей мен сахна мәдениетіне жеке-жеке жалықпай баға беріп, пайдалы пікір айтты. Сайыскерлер болса дарыны мен дайындығына қарай асыл сөзін қазанын қайнатты. Шешендік өнер дәріптемесе осы жерде жиналған қауым бегеш шешенің 190 жылдық мерейтойын тойлай ма? Бегеш шешенің ұрпақтары осы шешен аталарына деп демеуші бола ма? Біз шешендік өнердің қадір қасиетін, мән мағынасын түсіне алдық. Республикалық Тілмар клубының Абай облыстық дарын орталығымен бірлесе ұйымдастырған шешендік байқауы арқылы бабалар мұрасын ұлықтап, сөйлеу шеберлігін жақсы деңгейде көрсеткен талантты оқушыларды көріп қуандық. Нәтижесінде бас жүлдені Аягөз Тілмар үйірмесінің мүшесі Қуаныш Бауыржанұлы жеңіп алып, 100 000 теңге сыйақыға ие болып, Алматыда күзде өтетін республикалық Тілмар шешендік өнер байқауына жолдама алды. Бірінші орын иегері Үржар ауданынан келген Айбол Нұртай 70 000 теңгені қанжығалап қайтты. Жүлделі 2-ші орынға Абай ауданының оқушысы Сымбат Ерболқызы және Семейдегі білім инновация лицейінің білім алушысы Алдияр Әсетұлы ие болып 50 000 теңгені еншіледі. 3-ші орын иегері 30 000 теңгеге қол жеткізсе, белсене қатысқан 5 оқушы 20 000 теңге сыйақы алды. Шешендік өнерді ары қарай дамыту және оны зерттеу менің міндетім деп есептеймін. Шешендік өнердің қадір қасиетін, мән мағынасын Бегеш Сабанұлының 190 жылдығына арналған шешендік өнер сайысында мен түсіндім. Барынша өзімнің қабілетімді шыңдап, шешендік өнерге деген бет бұрысымды дұрыстадым десем де болады. Байқауға бегеш шешеннің ұрпақтары демеушілік жасады. Бар шаруаны тыңғылықты тыңдырған бидің ұрпағы Абай Таласұлы бабалар мұрасының насихатталуы өте пайдалы істейді. Өте қуаныштымын бүгін өзімнің жаңағы біздің бабамыз, түп атамыз осындай өзінің шешендік өнерін шешен адам болған өздерін көріп жатсыздар. Соны ары қарай болашақ ұрпаққа жеткізу біздің міндетіміз. Сондықтан да мен қуаныштымын бұған. Бұған ерекше алғысым, жаңағы Жарқын Сәленұлына үлкен ерекше алғысымды айтқым келеді. Осы барлық қазақ текті ғой жаңа айтып жатқан. Осы тектілігімізді көрсетіп, ары қарай өзіміздің бабамыздан қалған мұрамызды болашақ ұрпаққа жеткізсем ба деп ойлаймын өзіміз. Бәрі жеткізсек деп ойлаймын.
Сайысқа қатысып сабақ алып қайтқан оқушылар тұлғалық дамудың жаңа жолына түсті. Ақын, жырау, би шешендер көп шыққан киелі мекен Аягөзде сәтті табысты өткен сөз одасы келер жылда жалғасып, дәстүрлі түрде өтетін болды. Арнайы Ділмар ТV жаңалықтар үшін Аягөзден Әли Мұхтарұлы. Thank you.